Армыстар арнада бықму жаңалықтары. қыркүйек күні Қазақстан Жазушылар одағының мүшесі, халықаралық Алаш әдеби сыйлығының лауреаты, құрмет орденінің иегері, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, қазақтың көрнекті ақыны Ақштап Бақтыгерееваның 70 жылдық мерейтойына орай қазақ поэзиясындағы Ақштап Бақтыгереева әлем атты республикалық ғылыми тәжірибелік конференция оздырылды. Конференция қатысушы қонақтарды қарсылау қазақ халқының дәстүріне сай өткізілді. Атап айтсақ, шашу шашылып, ақтан дәм татылып, айтыскер ақын Жансая Мусина мерекеге арнап жүректен шыққан өзінің жыр шашуын тарту етті. Келген қонақтар университетіміздің мұражайын аралап, Ақштап апамыз құрметті қонақ кітабына өз қолтаңбасын қалдырды. Конференцияда Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің ректоры, академик Асқат Сәлімұлы Иманғалиев Ақштап апамызды мерейлі 70 жасымен құттықтады. Сонымен қатар Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің профессоры, Махамбет ғылыми зерттеу орталығының директоры Серікқали Шарабасов ақынның өмірі мен шығармашылығын өрнектеу тақырыбында баяндама оқыды. Ақштап апай келгелі біздің жайықтың қыздары түзелді десем қателеспеуім мүмкін. Апай осында бірінші қыздардың институтын ашты, ақындар мектебін ашты. Қыздардың мектебінде жеке-жеке осылармен әңгіме өткізді. Қайсысы оқып, қайсысы оқпауын білмеймін. Жалпы дұрыс қыздар айтады, апайдың айтқанының бәрі дұрыс. Оның ішінде кейде ұршуы да болуы мүмкін, жекуі де мүмкін, кейде қатты айтып жіберуі мүмкін. Қалай дегенмен Ақштап апамыз біздің тек қана ақынымыз емес, Ақжайықтың абзал анасына айналды. Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің қазақ филологиясы кафедрасының меңгерушісі, филология ғылымдарының кандидаты доцент Зейнолла Мүтеев жыр жолы болып елестейді келер күн ақын Ақштап Бақтыгереева лирикасы халқында айтылар сөз атты баяндамасын оқыста, Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің доценті, филология ғылымдарының кандидаты Ұлдай Ержанова Ақштап Бақтыгереева поэзиясының тілдік стильдік ерекшеліктері тақырыбында баяндама оқыды. Конференция барысында ақын Қазақстан Жазушылар одағы төрағасының орынбасары, мемлекеттік дарын жастар сыйлығының иегері Жанарбек Әшімжан, жазушы, президент сыйлығының лауреаты, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген мәдениет қызметкері Мереке Құлкенов құттықтау сөз сөйлеп, өз жылы лебіздерін білдірді. Ұстаздардың айтқан, сөйлеген кісілердің айтқан үйіп тыңдап отыр. Міне, бұл біздің қазақ деген халықтың үлкен жеңісі. Бұл біздің қазақ деген халықтың болашағының үлкендігін көрсетеді. Сол кезде ақан деп келген, Ақштап Бақтыгереева деп келген, Ақштап Бақтыгереева деген сезімін білдіруге келген, соның поэзиясын сүйіп келген, бағалап келген, қадірлеп келген, және мақтанып келген сіздерге көп-көп рахмет. Конференция соңында Ақштап апамызға қазақ халқының дәстүріне сай шапан жабылса, Ақштап апамыз өз кезегінде сөз алып келген қонақтарға алғысын білдірді. Көрген білгенімді айта қалайын деп, көңілдер сырын байқап алайын деп, жалған күлкілер шаршатқан жанарымды мөлдір айдынға шайқап алайын деп оралдым саған Ақжайық. Қанордан түгел тоналған кезде, қарлығаш құстар жоғалған кезде, ертеңгі таңнан күттіріп үміт айдынға аққу оралған кезде оралдым саған Ақжайық. Достарым келсе қарсы алу үшін, қосылып бірге ән салу үшін, көгілдір туған егемен елге, туған жерінде тамсану үшін оралдым саған Ақжайық. Сүйіңдер туған жерді. Біз де Ақштап апамызды мерейлі 70 жасымен құттықтап, отбасына амандық, деніне саулық тілейміз. Назарларыңызға рахмет. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.